Әуелде жер жаралғанда еншісіне әуен біткен. 18 мың қаламның реті осырғақпен түзіліп, хауыстан таңға созған саусағын. Бейлі түскен көктен сәуле боп төгіліп, ұлы даланы желдей шарлап, уақыт пен кеңістіктің тылсым сырын сіміре сыңсып, өткенді бүгінге, бүгінді ертеңге шежіредей шертіп, әлемді әлдейлей тербетіп, құлақтан кіріп бойды алған осы әуен. Күннің шуағынан үзіліп, тұранның төсіне 5 тамшы сәуле түседі. Жел қаққанда 5 тамшы сәуле 5 аспапқа айналып, одан саз саулап, қырандай самғап, ортекедей орғап, құландай құйғытып, шығыстан батысқа, терістіктен түстікке жортып, биіктен тереңге тамырдай тартып, қалғыған қара жердің қабырғасына батқанда селт етіп, тіршілік оянады. Содан бері тіршіліктің жанға түскен сызаттай қуаныш пен қайғысын таңбалап келе жатқан осы әуен.
Haydi. Hıç. Hıç. Haydi. Кім ұлыңның өлімін естертсе, көмейіне қорғасын құям.
ұлы тұранның төсінде дүркіреп түркі көшкен, күн көзін құдірет тұтқан, дұшпанын рухымен бүгілдіріп аяғына жыққан, көк пен жердің арасын күймен жалғап, сазынан аққу ұшырып, құт қондырған бабамның бал тамған бармағы қос шекті қаққанда, толқыны көк жекті желпіген осы әуен.
нұрлар дүрлеп төккендер, ғашықтар бір-бірін өпкен жер. Сарылып сал сері кеткен жер, бас иіп иіскеп топырағын, тағзым жасамай өтпендер. Мына өлке, мына аймақ бұл маңда, құлшылық етемін тұрғанға, құлшылық етемін құмдарға, тағзым жасаймын қырауларға. Шүкірлік етемін қашанда, осы бір отанда тұрғанға, жазы бар жалмен жандырған, қысы бар аязға қардырған, көктемі балауса балдырған. Ал күзі алып бір ақырман, ақ тәннен ақ нөсер жаудырған, күреңнан жаңалған тандырдан, көлбеген көкжие, қыранның қанатын талдырған. Бай, киелі неткен жер.
Жапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде жаман да көпте, бірақ қызық та, ермек те көпте. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды, жамандықты кім көрмейді. Үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баяны жоқ екен рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың, қатты қыстың артынан, көгі қалың, көлі мол, жақсы жаз келмеушімен.
Hadi şap.
Тартылып күйдің тегіне, шемендей шерде, алқымды буып ақыры бөксіген өкініште, бағына байыздап шарқырған шаттық та тарқатылар. Ер тұран ех деп мәңгілікке пейіле түскенде, лағылды керуен кешеден бүгінге көшкенде, құлақтан кіріп бойдалған
o seven.
Тұран этно-фольклорлық ансамблі. Құрмет қошеметтеріңіз, қадірлі өнер сүйер қауым. Қадірлі өнер сүйер қауым. Заманнан заман өтіп, ұрпақ жаңғырған сайын, тереңнен нәр алған, текті тамырларға таралған, әсем ән мен тәтті күйді қазақы ырғағын қазіргі уақытпен ұштастыра қайта түлеткен Тұран этно-фольклорлық ансамблі ұлтымыздың ешкімге ұқсамайтын халықтық мұрасын жер жаһанға таратып келе жатқанына міне бүгін 10 жылдан асты. Небәрі осындай 10 жылдың ішінде 70-ке жуық мемлекетте болып, 600-ден астам концерт берген бұл жігіттер. Біздің керемет тамыры тереңге жайылған ұлтымыздың тарихын бүкіл әлемге, біздің ұлтымыздың рухын танытып жүрген осындай жігіттерге бүкіл ұлттың атынан алғыс айтуға рұқсат етіңіздер, қошеметтеріңіз болсын. Рахмет жігіттер.